Ал Алматыда қоғамдық көлік тапшы. Осылай деген тұрғындары діттеген жеріне уақытылы жете алмайтындарын айтады. Оқушылар сабаққа кешіксе, ересектер жұмысынан қалады. Әсіресе таңертең және кешкі уақытта автобусты сағаттап күтуге мәжбүр. Отырғанның өзінде ине шаншар орын болмай қалады, дейді тұрғындар. Ал осы уақытта такси бағасы да шарықтап кетеді. Бір сағат тосасың қарсы остановкада. Кісілер көп, битком жүреді. Қошым нашар. 77 особенно. Интервалым тездетсе, әсіресе 45-ші автобус көп уақытта келеді. Таңертең қысылып келдім мысалы. Бір жарым сағат күтіп қалған кездерімде болған ондай. Бос орын жоқ, ұзақ күтеміз. Қазір шаһарда күніне 1 400 000-ға жуық адам қоғамдық көлікпен жүреді. Мегаполис пен қала сыртындағы елді мекендерге 2 400-ге жуық автобус қатынайды. Жолаушыларға 24 тасымалдаушы компания қызмет көрсетеді. Әкімдік мәселені шешу үшін жергілікті бюджет қаражатына былтыр 600 автобус пен 100 троллейбус сатып алған. Биыл да 100-ден жаңа техника шығарамыз деп отырам. Тұрғындардың атынан автобустың 75-ге бізге ескеріліп отыр. Соған орай биыл біз 24-ші жылы Алматы қаласына 600 газбен сатып алынады, 100 электроавтобус алынады, және 100 троллейбус.